сәлем достар, сіздермен бірге мен Джолджа. Бүгін мен Кайл Мастермен материт ететін боламын. Иә, басында мен өзімде түсінген жоқым, бірақ енді түсіне келесі кезде түсіндіруім керектір. Мына екі шеттегі значокқа қарамаймыз, ортасындағы үлкен значок басамыз. 16-9, 9-16 или 1-1. Өзіңізге келген қалайсыз, мысалы ойын түсірсеңіз 16-9, Brawl Stars, Free Fire деген сияқты. 16-9. Енді бізге ондай менюға лақтырып жібереді. Ол кезде рекорд мастерді басамыз, іздейміз видео ойында. Бір смешный момент, мысалы, басамыз. Көрсетіп жіберейін, нағыз сізге. Смешный момент. Ана сұра. Мен істедім. Енді бұл жерде деген қалай монтировать етеді. Монтировать ету үшін осының үстін басасыз. Мындай не шығады. Графика, управление скоростью, повернуть дегендер. Или былай қойсақ, мына осындай значок шығады. Обрезка жасау үшін мындай ножницамен басамыз. Ножницамен басамыз. Енді разрезать точки, разрезать. Егер андай мысалы алдында видео көрсеткенде, егер мысалы шок контент болады, сол себепті дауысын басып қараңыздар десеңіздер, разрезать и вставить стоп кадр. Осы жерге аламыз да қосамыз. Міне, тоқтап қалады. Осы сол кезде міне қалай андай тоқтатып жасағым. Мысалы мен қазір аламда бүйтемін. Достар, мына жерде қазір шок контент болады, сол себепті дауысын басып қараңыздар деймін. Так. Записать етті, мына басамыз. Енді қараңыздар. Басқа да функциялары бар. Мысалы қараңыздар. Егер бір нәрсені былай істеткіңіз келсе, сол объектті басасыз, сосын мына жерде мындай координаттар түсіне басасыз. Мен басында оны білген жоқпын. А вот енді мысалы деген кейбір жерлерде болады ғой. Андай кейбір жерлерде болады мысалы деген. Андай личный данныйларды былай кетіп қоятын, сұмас етіп қоятын. Ол өте оп-оңай, қараңыздар. Мысалы мына столкновение деген сөзді неден бастады ғой. Керек кез келген жерде мысалы қараңыздар, мына осталось пальцев екіні замартиту үшін эффект басамыз. Основные эффекты сосын гауссовая размытость жасалады. Так, осыны басамыз. Ана былай істесек не ұзын несі уақыты ұқсай аламыз. Міне мына жерге әкелеміз и нағыз істі былай да бұруға болады. Осылай әкелеміз, сосын соңына шейін қоямыз. Көрдіңіздер ма, ана жерде размат етіпті. Ол өте жақсы, өйткені лишні данныйларды көрсетпеу үшін кейде түсіріп жатқан кезде міне осылай. Сонымен қоса тағы қандай функциялар бар? Наложение текст, мына жерге текстті жазуға болады мысалы. Мысалы қалды, нәл деп жазайық. Мысалы деген VS-тік бұйық. VS деп. Мен ана текст. Так, ойбай. Так, мына текстті аламызды, мына жерге былай қоямыз. Міне, сонан нанғылу керек. Ол кішкентай, осылай шығу. Міне, VS. Осылай қоямыз. Қараңыздар, міне осылай келеді. Сосын мына жерде текст пайда болады, бояу деген. Ол кезде мысалы поставьте лайк или лайк басып кеттіңіздер, ссылка төменде бірдеңе болады деп. Со манағы айтқанда мына екі не, мына екі қозғалып тұрғаны менің ол несі длинасы, қанша секунд созылатыны. Мысалы мына жерде алады, қараңыздар, мысалы мына жерде екі 4 размах 4. Ол уақыт болып жүреді.
аудиоға нәрсе кез келген өлеңді қосуға болады. Мысалы, мына өлең. Рас састы өлең ғой. Тыңдап алу керек. Плюсті басамыз. Плюсті басқаннан кейін мына музыканың да ұзындығын табуға болады. Сонынан ұзындығы өте көп кетті. Просто лагит кодто. Ты вот так, мне уже 30 секунд тыгалды, мне она еще делать там. Хайнмастер, вот сейчас приложение. Кофе, ты съели. Найди, музыка падает туда. Без разного осындай. Так, ну да не. Камера, камкордер, он, блядь, не борстер. Слойды сонымен қоса мындай бірдеңе етіп сызуға да болады деймін. Басас. Осы свет. Свет тандайсыз мысалы. Қараңдаш. Қаз жазылмайды. А, міне. Құстар просто қазір деген не? Міне. Құстар ма? Ақай светті бірдеңе таңдау қолады. Кетіргенде өздеріңіз білесіздер, мен басып тұрсыз. Так. Текст. Енді мысалы, бұл жерде біз музыка келген соларды қостық дедік. А, міне, мынау возврат бәрін қайттан орналып келеді. А, мынау кешінше, банақ істеген нәрсемізді, мысалы, музыка қоссақ, мынау, сол музыка уже қоспаған кезге көрсетеді, а, мынау орат қайттан қосады. А, егер сіз кетіп тұрсаңыз, мына возврат бассаңыз, ол қайтта орнына келеді, а, ана бассаңыз қайттан кетеді. Былай басам, мына жерде бәрі шығады. Енді бәрін біз монтировать етіп болдық. Так, енді біз не істейміз? Керек еместерін бірінші, достар, қарап аламыз. Видео дұрыс шықты ма, бәрі сақталды ма, музыка бәрі бар ма, тексті бәрі бар ма. Міне, размытность бәрі бар, музыка бәрі бар, текст бәрі бар. Бірақ кейде болып қалады, что кадрда көрсетілмей қалады ол. Енді болғаннан кейін біз аламызда мына баспаймыз. Ну, премиумда майдуде. Мына ең қазаппақ тұрған значокты басамыз. Значокты басу арқылы экспортировать и поделиться деген шығады. Қаншалықты разрешениесі көп болады, соншалықты памет көп алады. Қазір 2 мегабайт былай қойса 11. 540 өте не? Өте мысалы 0.80. Әрі кетсе 4 мегабайт мені. Қазір орнына келейін. А, мінім. Әзір ғой 2 ондырып деген. Частота кадров деген FPS қо, экспортты басамыз, пропуститті басамыз, ұсын экспорт проекта. Экспорт проекта біткеннен кейін галереяға кіріп, сол видеоны салуға болады. WhatsApp-қа ма, Instagram-қа ма, кез келген жерге салуға болады. Нәтиже жазылады, өткенде памет алас. Міне. Была реклама, но... Но, кстати...